Осындай енді бізбен тревога беріліп жатыр. Мұндай қатты тревога орыс тарапынан бомба ашқанда ғана келеді. Ай, шаршаттым. Бүгін екінші рет тревога, дабыл соғылып жатыр. Дауыс сіздерге естіле ма? Тыңдап көріңіздер. Барлық балалар осы кезекте метроға қарай жүгіреміз. Әдеттегідей. Шаршайсыңыз тревогада. Естіліп тұр ма сіздерге? Украинада дабыл, балалардың ойыншығы мынандай. Қазір тревога кезеңі, метроға бару керек. Болған адам, барлығы кішкентай баласымен біткенше, дабыл біткенше. Өйткені дабыл кезінде метро жиі жүреді, сондықтан адам толы. Бүгін Киевте дабыл осымен екінші рет. Осылай мықты керегенің жанында тұруға мәжбүрміз. Дабылмен ойнауға болмайды. Метрода тығылып жатыр. Ресейдің кезекті бомбасы. 26 шілде сағат түскі 1-ден бастап осылай метрода тығылуға мәжбүрміз бала-шағамызбен. Көріп тұрсыздар, көші көлең. Орыс тарапынан бүгін әдетте 70-100-ге жуық Қырым көпірі жарылғаннан кейін осындай ірі және кең көлемде ракеталар ұшырылады. Бүгінде сондай қауіпті күндердің бірі. Көріп отырсыздар, Киев метросында барлығы орындықпен, бала-шағасымен келіп тығылуға мәжбүр. Бүгін атап өткенімдей калибр Украина территориясының бастауында орыс тарапынан Каспий теңізінен келетін, Қара теңізден. Бұл ретте метроға тығылуға мәжбүрміз, өйткені әдетте шахид ұшқанда оларды атып түсіру жағы қиын. Кейде осындай бомба тастайтын калибрлар лақтырылған кезде оларды бұл көрмейді. Бірақ бүгін 5 калибрлық ПВО тарапынан атып түсірілді. Атап өту керек, Украинада мысалы блогерлер тарапынан осындай ПВО-ның жұмысын түсірген болса, Ресей орыстарға үлкен стратегиялық маңызды нысанды көрсетуге болмайды. Жалпы желіден 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін блогерлер. Сондықтан да ал бұл сіздерге Киевтегі кішкентай ғана көріністі мәлімдегім келді. Менің бала-шағамызбен осындай дабыл кезінде метроға тығылуға мәжбүрміз. Қазір бірқатар видеоларды түсіріп жіберемін. Көбінесе бұл жерде кішкентай орындық беріледі. Мысалы, өзіне су алуға болады. Әр украиналықтарда тревожный чемодан деген мәселе бар. Мысалы, осындай сөмкелерімізде міндетті түрде құжат, су, баланың құжаттары, жылы киім міндетті түрде болады. Адам бүгін дабыл Киевте екінші рет, және дабылдың басы қатты болды. Жұмыс жасап отырған адамдар өте көп. Баласымен келіп жатқан адамдар бар. Котиком, да? Тревогу с собой берете? Да, завжди. Завжди с собой. А что еще берете с собой? Вот такой вот? Документи, ноутбук. Зазвичай, але сьогодні не взяла. Смаколики котик. Обов'язково. И телефон. А когда в метро спускаетесь, в какое время? Ще раз? Когда? Всегда спускаетесь, когда тревога? Или вот как сегодня? Зазвичай майже завжди. Єдине, що коли були обстріли кожну ніч, було дуже важко по 3-4 години сидіти в метро, тому ми спали в коридорі з кутом, завішували всі скляні там штуки, дзеркала знімали і спали. А так зазвичай, коли така серйозна загроза, не міг, хоча міг також серйозна загроза, ми майже весь час спускаємося. А сьогодні вже второй раз, да? Сьогодні другий раз, так. Перший раз не спускалася через роботу, а зараз вирішила, що доволі страшна тривога, тому ми вирішили спуститися. А котеночок боїться? Так, дуже. Вона не звикла. Але що поробиш, дома я її не залишу. Це да. Кішкентай баласымен метрода тығылған адамдар көп. Бүгін дабылдың өзі ерекше. Сегодня такой необычная, да, тревога, она такая громкая. Так, а я чула, що нам встановили нові ось ці сирени. Через це така голосна тривога і по всім районам, не лише на Подолі. Через те здається, що вона така голосна.
Но мы переможем. Звісно, звісно, ми переможемо. Ми ж українці. Жеңіс, әрине жеңіске сенеміз, біз украиналықтармыз дейді. Дякую, Гүлбек. Такая добрая, милая. Дякую вам, ви теж дуже мило. Бұл метрода тығылған адамдар, кішкентай бала шағасымен. Свет жанып, қыс кезінде мұндай да болмаған. Қоғамдық көлік қатынауда кезінде бұл адамдар тарапын қанша жерден ақтағысы келіп алғысы келетін адамдарға айтатыным, осындай бала шағамен метрода бомбадан 21 ғасырда ең ақылдайтын нәрсе, бірақ мен Украинаның жеңісіне сенемін. Курстар қоғамдық көлік жұмысын жалғастыруда адамдардың сенімі көтерілген еді. Және қаншама әскерлер шығыны бар әрине, бірақ соған қарамастан Украина бойы жазып тұрған жоқ. Украина кезекті бомбадан тығылып отырған сәт. Бұл адамдардың көп ұстап дабылдан тұрған жүріп өтсек, өте көп бала шағасымен тығылып келетіндер бар. Мынау Шевченко деп аталатын метро. Баспалдақта отырған адамдар көп.